Егер эпидахуал қалыпты болса, ұлттық тестілеу сынақтары бұл маусымның 20-сы мен шілденің 3-ші аралығында өтеді. Ал тест тапсыруға 130 мыңнан астам оқушы өтініш берген. Бұл былтырғымен салыстырғанда 20%-ға артық. Ал тестілеудің форматы өзгермейді. Тек коронавирусқа байланысты сақтық шаралары күшейтіледі. Яғни бұған дейін бір аудиторияда 150 оқушыға дейін отырса, бұл 75 адамға дейін азаяды. Әрі түлектер бір-бірінен 2 метр алшақ отырады. Терезе де ашық болады. Аналардың баласымен еріп келуі міндет емес. Тестілеу орталығындағылар бұл қауіпсіздікті қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Біз барлық қазіргі шараларымызды Денсаулық сақтау министрлігімен бірлесе отырып ұйымдастырып отырмыз. Олар қарады, зерттеді, осындай ұсыныс берді бізге. Бірақ біз күнде сол кісілермен хабарласып, тиісті жоспарларымызды ұйымдастырған болатынбыз. Ал COVID-19-ға қатысты ахуал ушығып кетсе, ОБД стационарда ашық аспан асты мен ірі спорт нысандарында өту мүмкін. Сондай-ақ мамандар оқушыларды өзіне ғана сенуге шақырып отыр. Өйткені тестілеуге қатысты тәртіпте күшейеді. Яғни тексеру кезінде смартфон немесе шпаргалка анықталса, түлектер бұрынғыдай аудиторияға жіберілмейді. Бірден хаттама толтырылып, тестілеуге кіргізілмейді.